Қалайсыздар, достар? Сендермен бүгін мен, Арсен KZ. Біз бүгін интро түсіреміз. Интроны программа арқылы емес, сайт арқылы түсіреміз. Сайт описание болады. Так, міне, кіріп тұрмын мен. Енді ең астына түсеміз, мына кнопканы басамыз. Мында интролар толып тұрады, толып тұрады, толып тұрады, өте көп, өте. Соның өзі ұнағандарының біреуін аласыздар. Мен мынаны алайын. Міне, кірдім, мына көк кнопканы басам, мындай жерге кіріп кеттім. Так, міне, кірдім, көзді басайын енді, сосын пауза, мә, пуск. Help me help. Міне, өздеріңіз көрдіңдер интроны. Енді өздерінің аттарын қою үшін мындай Майнкрафт сияқты куб сияқты бірдеңені басу керек. Мына жерде текст деп тұрады қасында, басамыз үстінен. Енді өздеріміздің атымызды жазамыз. Мен Арсен дейін. Так, екіншісін сөйтеміз, бәрін сөйтіп шығамыз, текст деп тұрған жерде. Так, Арсен. Так, болған сияқты да? Иә, болды. Енді мына жерден басқа ештеңені ұрынып керек емес, олар керек емес. Так, міне, енді интромызды қайтадан қарайық. Help me help. Міне, көрдіңіздер, интро шықты, менің жазуым да шықты, атым да шықты. Енді біз мына интроны құю үшін мына галочканы басамыз, кнопканы. Сосын мына жерде мына екі тұрады, оларды ұрынып керек емес. Сразу старт видео рендер басамыз. Қазір құйып болған соң мен сіздерге кері келемін. Так, міне, мен келдім. Міне, загрузка жүріп болды. Міне, мынаны басамыз, мына кнопканы. Мына жерде мындай бірдеңе жүреді, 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 шығады бірдеңе. Қазір мына жерге бірдеңе шығу керек. Міне, шықты, жүріп болды. Міне, видео деп тұр, үстінен басамыз. Міне, видеомыз шығады. Help me help. Міне, енді интромыз болды, бітті. Енді загрузкаға кіреміз. Міне, показать папки деп тұрады, соны басамыз да өзіміз кіре береміз. Жақсы, мен көмектессем жақсы болады. Жақсы, кездесіп.